Бүгін өмірден ерте озған талантты журналист, саясаттанушы Рахат Мамырбек атындағы байқаудың қорытындысы жарияланды. Осымен екінші рет өткен додаға еліміздің әр өңірінен 43 мақала мен 21 видеоматериал келіп түскен. Арасында студенттердің дезертеулері бар. Үміткерлер қазіргі саяси жүйенің көрінісі, азаматтық қоғам, өзге де саяси қоғамдық тақырыптарды тереңірек қаузауға тырысқан. Бұл жолы әртесіміз ұлттық арнаның апта сараптамалық бағдарламасының тілшісі Амангелді Сейітханның да еңбегі үздіктер қатарынан табылды. Оның тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы материалы ең үздік видео аталымында топ жарды. Былтыр біз видео бойынша және мақала бойынша деп екі номинация бойынша ғана берген едік. Биыл оны кеңейттік. Әр саяси видео және саяси мақала номинациялар бойынша 3-3-тен 6 орынға жүлде тағайындадық. Және бұл жүлденің ерекшелігі сонда, бұл жерде осы қазақ журналистикасында саяси журналистикадағы азаматтар өздері үлес қосты.